Мемлекеттік тіл тәуелсіздіктің символы. Осына атаумен қазақ тілін меңгерген этностар арасында облыстық конкурс өтті. Қатысушылар мемлекеттік тілді қаншалықты меңгергендіктерін әр түрлі кезеңдер арқылы көрсетті. Байқауға қатысушы Инга Гросс қазақ тілін бала кезінен біледі. Ұлттың тарихы мен әдебиетінен, мәдениетінен хабар мол. Әке-шешемде қазақ халқының тілі мен салтына жақын болып өсті дейді ол. Ұлтым неміс болғанымен, қазақ тілі ол мен үшін туғанымнан менің ана тілім деп білемін. Енді қазақтың тілі, қазақтың салты менен дәстүрі, қазақтың өнері мен мәдениеті бар болмысы менің бойыма бала жастайымнан сіңген. Осы орайда айта кететінім, тіл ол тек қана қатынас құралы ғана емес, тіл ол ұлттың жаны, рухани үні. Тілді білген адам ғана сол ұлттың жан болмысын түсінеді. Байқауға жиыны 11 адам қатысты. Олар облыстың әр қаласы мен ауданының тұрғындары. Олар қазақ тілін қаншалықты меңгергендіктерін әртүрлі кезеңдер арқылы көрсете білді. Төрт кезең жарағы, бірінші өз өнерін көрсету, екінші мақал мәтел, үшінші кезеңде өзінің отанына жалпы тұлғалар байланысты баяндау, сонымен қатар төртінші кезеңде берілген сұрақтарға лезде жауап беру болып табылады. Облыстық кезеңнің жеңімпазы Петропавл қаласында өтетін республикалық сайыста бақ сынайды. Жанасыл Серікбол, Әділхан Мүтеләпов, Ертіс ақпарат.